Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз биологиялық маңызды элементтер. Біз кейбір маңызды металдарды қарастырамыз, оның ішінде темір, мырыш және натрий, калий элементтері. Бұлардың маңызын талқылаймыз. Сіздер өздеріңізге жақсы белгілі, темір гемоглобиннің құрамында кездеседі. Гемоглобин. Қазір молекуланы сызып көрейік. Темір орталық атом болып табылады. Оның айналасында порфирин деген металл органикалық қосылыс. Азот атомдары темірмен байланысады. Және мұнда порфириннің негізгі құрылысы. Яғни, қысқаша осылайдан көрсетуге болады. Темір мен порфириннің жалпы атауы, яғни осының қосындысының атауы гем деп аталады. Бұл металл органикалық комплекс. Комплекстық ион, заряды 2+. Және темірде координациялық саны 6 болғандықтан тағы да 2 лигандтың қосылуына мүмкіндігі бар. Яғни мұнда оған бір лигант ретінде белгілі бір полипептид тізбегі қосылады. Ол яғни белок деп айтсақ болады, нәруыз, мысалға міне, үлкен бір белок. Яғни бір глобул, бұны біз осы шар тәріздес болғандықтан глобул деп атаймыз. Глобулдың ортасында гем болады, гемнің ортасында темір кездеседі, 2+. Оның бір ғана қазір координациялық саны 6 болғанда бір ғана лигантты қосу мүмкіндігі қалды. Мынау бізде бір глобул, ал гемоглобин осындайдың төртеуінен тұрады. Оны мына жаққа сызып жатпай қояйын, біреуін ғана көрсетем. Осы темірдің 6-шы орнына кім келіп қосылады? Кез келген лигант келіп қосылуы мүмкін. Әдетте ол оттек болады. Оттек өзінің бос жұп электрондарымен осында орналасады. Және гемоглобин, яғни бұнда 4 осындай глобул бар деп айтқан болатынбыз. Бір гемоглобин молекуласы сонда, бір гемоглобинде 4 оттек молекуласын тасымалдайды. 4 оттек молекуласын, максималды. Яғни 8 оттек атомы. Сонда бір гемоглобин 4 оттекті тасымалдайды. Қай жақтан қай жаққа тасымалданады? Ол реакцияны жататын болсақ, гемоглобин, қысқаша ХБ деп көрсетейін, плюс оттек, 4 оттек, неге айналады? Оксигемоглобинге айналады. ХБО8. Бұл қайтымды реакция. Нәтижесінде қайтан оксигемоглобин өте оңай гемоглобин және оттекке ыдырайды. Бұл неге байланысты? Концентрацияға байланысты. Егер де оттектің концентрациясы жоғары болатын болса, онда оксигемоглобиннің түзілу ықтималдығы артады. Егер де оттектің концентрациясы аз болатын болса, онда реакция кері бағытта жүреді. Қай жерде бізде оттектің концентрациясы жоғары? Әрине, өкпеде. Сонда өкпеде оттектің концентрациясы жоғары болғандықтан, ондағы келген қанмен, қан тамырларымен келген гемоглобин оттекпен қанығып оксигемоглобинге айналады. Оксигемоглобин өкпеден шығып қан тамырларымен дененің басқа да жасушаларына барып, ол жақта жасушаларда, ұлпаларда оттектің концентрациясы төмен болғандықтан кері реакция жүріп, гемоглобин, яғни оксигемоглобин оттегін босатады жасушалардың ішіне. А жасушаға оттек не үшін қажет? Оны өткен сабақта айтқан болатынбыз. Оттек арқылы олар әртүрлі тағамдық қосылыстарды тотықтырып, тыныс алу процесі жүреді. Нәтижесінде энергия бөлінеді. Осы жасушаларда, яғни осындай кері процесс жүріп отырады екен. Тағы бір айтылатын жағдай, оттек полярсыз қосылыс болғандықтан оның темірмен байланысы өте әлсіз болады. Полярсыз болғанда. Ал егер де ағзаға көміртек моноксиді түсетін болса, ол полярлы болғандықтан, полярлы, яғни темірмен байланысы оттекке қарағанда 200 есе мықты болады. Сондықтан, егер де көміртек моноксиді абайсыздан ағзамызға енетін болса, ол гемоглобинмен байланысы қайтадан ажырамайды. Қайтадан оны оттек ығыстыра алмайды, себебі оның байланысы өте мықты. Сондықтан, бір моноксид, көміртек моноксиді гемоглобинге жабысса,
ол кері қайтадан ажырамайтын болғандықтан гемоглобиннің молекуласы оттек тасымалдауға жарамсыз болып қалады. Нәтижесінде біз оттек жетіспеушілігінен жасушаларымыз өледі. Сондықтан көміртек моноксидінің азғантай ғана мөлшері адамды әртүрлі ауруларға немесе өлуге әкелуі мүмкін. Келесі маңызды элемент бұл мырыш. Келесі мырыш. Мырыш бізде карбонатты дегидратаза деп аталатын органометалдық комплексте кездеседі. Мынау үлкен бір қосылыс. Осының бір бұрышында активті бөлігінде мырыш болады екен. Және ол мырыш жасушадағы сумен байланысып, яғни OH тобын өзіне байланыстырып алады. Яғни бұл жерде сутектік байланыс болады, я? Сутектік байланыспен байланысады. Оның қандай карбонат дегидратазының қандай функциясы бар, я? Қандай міндеті бар? Ол қанның құрамындағы көміртек диоксидінің концентрациясын контрольда ұстайды. Яғни басқарып отырады, я? Көміртек диоксидін егер де былай сатын болсақ, көміртек бізде дельта плюс ішінара оң зарядталады, себебі оттектер электрон тығыздығын тартады. Осының нәтижесінде оттек мында, бізде OH тобындағы оттек көміртекке шабуыл жасайды екен. Нәтижесінде мына сутектік байланыс үзіліп, не түзіледі бізде? Мына қос байланыс үзіледі уақытша, себебі көміртек 5 байланыс болмайды. Мында қос байланыс қалады, мында OH келіп қосылады. Мына жерде оттек ион ретінде қалады екен. Сонда бізде не пайда болды? Гидрокарбонат ионы пайда болды. H2O3 минус. Сонда көміртек диоксиді карбонатты дегидратазаның көмегімен гидрокарбонат ионын түзеді екен. Ал оның қандай маңызы бар? Біріншіден, қанның құрамындағы көміртек диоксидінің азаюы. Көміртек диоксиді ол концентрация егерде қанның құрамында көбейіп кетсе, ол оттекке бәсекелес болып гемоглобинді блоктауы мүмкін. Сондықтан көміртек диоксидінің концентрациясы өте көп болмау керек. Екіншіден, гидрокарбонат ионының түзілуі өте маңызды. Бұл буферлік ерітінді болып табылады екен. Буферлік ерітінді. Ол қанның құрамындағы pH-ті реттеп отырады. Өте жоғары немесе төмен түсіп кетпеуін бақылайтын қосылыс екен. Сондықтан буферлік ерітінді болады. Егер де концентрация жоғарылайтын болса көміртек диоксидін, онда гидрокарбонат түсіп кетеді. Егер де азайып кетсе, онда гидрокарбонат қайтадан көміртек диоксидіне айналады екен. Келесі бізде маңызды элементтер, ол натрий калий екеуін бірге қарастырамыз. Натрий және калий. Егер де клетканы алатын болсақ, клетка, оның сыртында мембрана болады, яғни қабықша. Клетканың ішінде калий иондары көп болады. Клетканың сыртында калий ионы аз болады. Ал керісінше клетканың сыртында натрий иондары көп болады. Ішінде натрий иондары аз болады. Бұл дисбаланстың болуы, яғни негізінен біздің тепе-теңдіктің ережесіне сай бір жүйедегі концентрация, яғни өнімдер мен реагенттердің концентрациясы тепе-теңдікке ұмтылады. Бірақ мына жағдайда не себепті бұлай болады, не себепті клетканың ішінде калий көп, сыртында аз, керісінше натрий аз, сыртында көп. Бұл активті транспорт деп аталатын процесінің нәтижесінде болады. Активті транспорт. Транспорт. Ол қалай іске асады? Клеткалардың каналдары болады, яғни тесіктері болады. Әртүрлі каналдар болады. Натрийлік каналдар болады, калийлік каналдар болады. Осы каналдардың ішінен иондар кіріп шығады. Алайда клетка сырттағы, яғни іштегі аз концентрациялы натрийді сыртқа қарай жіберіп отырады, үздіксіз. Сыртта концентрация көп болғанына қарамастан, ол сыртқа жіберді. Не себепті? Клетканың осы каналдарының арасында АТФ болады. Натрий АТФ-ке байланысып, АТФ натриймен бірге клетканың сыртына шығып, оны натрийді сыртқа шығарады екен. Қайттан сырттан калийді өзіне қосып алып, АТФ каналымен ішке қарай кіргізеді, калийді ішке қарай жібереді екен. Сол АТФ-тің арқасында аз концентрациялы натрий сыртқа шығып, каналдармен аз концентрациялы калий ішке кіреді екен. Осы үздіксіз болып жатады екен. Бұл қалыпты жағдайда, яғни
ешқандай былай қауіпті жағдай болмаған кезде. Егер де, мысалға, бір денеге, ағзаға қауіпті жағдай төнетін болса, не болады? Мәселен, біз бір ыстық ыдысты ұстадық, ыстық кесені ұстадық дейді, қолмен. Ыстық кесені ұстап қалғанда не болады? Біз бірден қолымызды тартып қаламыз. Бұл қалай жұмыс істейді? Біз ыстық кесені ұстаған кезде қолмен, бірінші қолдағы рецепторлар сигнал береді. Қандай сигнал береді? Нервтік импульс береді. Импульс не деп айтады? Қолдың саусағына қауіп төніп тұр, температура жоғарылап кетті. Температура жоғарласа, ол қолдағы терінің немесе еттің нәруыздарына зақым келуі мүмкін, олар денатурациялануы мүмкін. Сонда сигнал келеді, ол сигнал тізбекпен осы нервтік импульстің жолымен бүкіл қолмен миға барады. Яғни, қауіп төнді деп, әрбір нервтік импульс былайынан жалғасып тұрады, ұзын тізбек болып, солар бір-біріне сигнал таратады. Қауіп төнді деп. Ол сигнал миға жетеді. Мида не болады? Жиналыс болады, жиналыс басылады. Не талқылайды? Қолға қауіп төніп жатыр, температура көтеріліп кетті, не істейміз? Ми не істейді, талқылайды. Бұлшық етті жұмыс істету керек, қол тартып алу керек дейді. Сосын қайтадан кері сол импульстермен сигнал жібереді. Импульстермен айтады, қолдың бұлшық еттері жұмыс істесін, қолды тартып алсын дейді. Келген кезде біз тартып аламыз. Бірақ әдетте бұл бірнеше миллисекундтың ішінде ғана жүреді, сондықтан импульстердің жылдамдығы өте жоғары. Сол миллисекундтың ішінде сигналдар миға барып, мида жиналыс өткізіліп, қайтадан жауабы сигнал арқылы келіп, ол бұлшық еттерді жұмыс істетуіне пәрмен береді екен. Сол сигналдардың таралуы бізде нейрондар арқылы жүреді. Біз жаңа айтқан болатынбыз, осы клеткалардың ішінде қалыпты жағдайда сыртында натрий көп, ішінде калий көп болады. Бір қауіп төнген кезде, бір осы клеткаларға сигнал келген кезде клетканың мембранасында натрийлік каналдар ашылып, ішке қарай натрийдің концентрациясы құйылады екен. Концентрация құйылған кезде екі жақтың тепе-теңдігі орнайды, ал іштегі калий сыртқа шығады, тепе-теңдік орнаған кезде олардың арасындағы электрик потенциалы өте жоғары болады. Яғни, осы потенциалы жоғары болғандықтан ол нейрондардың қозғалуына мүмкіндік береді екен. Потенциал жоғары болып, белгілі бір уақыттан кейін қайтадан потенциал түседі, мына каналдар қайтадан натрийді сыртқа жіберген кезде сигнал тоқтайды екен. Яғни, бұл сигнал тек қана осы каналдардың ашылып, натрийдің кіріп, калийдің шыққанда уақытында ғана жүреді екен. Осы иондардың болуы нейрондардың дұрыс сигнал беруіне үлкен маңызы бар екен. Сонда натрийлі, калийлі каналдар бұл жалпы нейрондардың сигналдарының өтуіне қамтамасыз ететін электролиттер болып табылады. Сонымен оқушылар, бүгін біз маңызды элементтермен таныстық. Бұл гемоглобиннің құрамында кездесетін темір, оттек тасымалдайтын қызметі бар, карбонатты дегидратазадағы мырыш, ол көміртек диоксидін қанда бақылап отырады, және буферлік ерітінді түзіп отырады, және қанның құрамындағы жасушадағы натрий калий иондары, бұлар нейрондардың сигнал беруіне қамтамасыз ететін осы иондар болып табылады екен. Осымен бүгінгі тақырыбымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.